Мексикада өтіп жатқан президент сайлауында Клаудия Шейнбаум сайлаушылардың көп даусын жинап алға шықты. Экзитполға қарағанда оған сайлаушылардың 56% дауыс берген. Жеңіске жеткен жағдайда ол Мексика тарихында алғашқы әйел президент болмақ. Шейнбаум басқарушы партияның кандидаты, қазіргі президент Лопес Абрадордың қорғаушысы. Халық саяси науқанда президентпен бірге 128 сенаторды, Конгресстің төменгі палатасының 500 депутатын және жергілікті өзін-өзі басқару органдарының 20 000-ға жуық мүшесін сайлады.